адасушы және қателесуші топтар дейміз ғой. Бұлар бірден қазір намазға келіп енді құлшылық жасап жүргенді дереу алып, шетел асып, жаңағы ислам мемлекетіне бар, соғыс десең, ешқайсысы бармайды ол нәрсеге. Білет оның қате екендігін. Сол үшін бұлар бірнеше мектеп қойып қойған, көзге көрінбейтін. Ең бастапқыда немен бастайды? Қарапайым нәрселермен, үйінде кездесетін, әке-шешесінің жеті шелпек пісіруі, бет сипап, Құран оқуы, хадис жоқ қой, пайғамбарымыз істемеген қой, деп қарапайым осындай нәрселермен бастайды. Бұған егер ол нәрсені имамдарға келіп айта алмайды оны. Өйткені оған дәлел айтып беретініне көз жетеді, ол қарапайымдарға соны келтіреді. Сөйтіп-сөйтіп оны отбасындағы әке-шешесінен ажырата бастайды. Тәні олармен бірге, бірақ жан дүниесі бөлек. Мешітке келсе, мешіттегі имамның істеп отқан нәрселерін мынау дұрыс емес, мынау да хадис жоқ, пайғамбарымыз жамағатпен зікір етпеген қате түсінікті қалыптастыра бастайды. Негізінде шариғаттың негізіне қайшы болмаған амалдар бидғат емес. Ал олар шариғатта істелмеген амалдың бәрін бидғат деп түсіндіреді. Пайғамбарымызға істелмеген қаншама амалдар бар сахабалардың істегені, қазіргі уақытта істеліп атқаны, оның барлығы бидғатқа жатпайды. Бірақ олар не дейді? Сөйтіп түсіндіре бастайды. Сөйтіп оны мешіттегі имамнан да, жамағаттан да оқшаулай бастайды. Одан кейін мына қоғамдағы болып жатқан қылмыстар, күнәлар, арақ, шарап, зина, қорлығын, пәре, осының барлығын айтып-айтып, бірте-бірте оны үкіметке де жек көрсете бастайды. Қарасаңыз, мектеп бітіп барасаңыз. Сөйтіп әлгі қоғамға сыймай жүрген адам, бірақ жәннатқа барғысы келеді. Жұмыс істеймін десе, қоғамда толыққанды ислам мемлекеті болмағандықтан бірнеше қиыншылықтарға душар келеді. Әлгі қиямет жақындағанда дінді ұстап жүру, бір қолда шоқ ұстап жүрумен бірдей деп пайғамбарымыз бекер айтқан емес. Осындай екен деп еліңді тастап қашып кете бермейсің ғой. Сабыр етесің, шоқ ұстап жүргендей шыдайсың осы нәрселерге. Сол үшін де Алладан сауабын үміт етесің. Ал олар не істейді? Қоғамға сыймай бастайды. Сөйтіп бірте-бірте іштей пісіп жүргеннен кейін бірі жаңағы шетел асып соғысқа кетіп жатса, енді бірі он кәпірді өлтірсең тосы жәннатқа кетесің деп деген әлгі қабыр неге алданып жәннатқа барғысы келеді. Бала шағасын бағу, адал жолмен табыс табу оңай емес. Ол не істейді? Оңай жолды таптым деп ойлайды.